Топырақтың қату тереңдігі 1,5 метрге дейін. Қардағы су нормадан 42%-ға жоғары. Қарағандылық гидрологтар су тасқыны болады деген қауіппен бөлісті. Оның ішінде қаншама елді мекен мен Қарағандыда бар. Нұра өзенінің бассейнінде қардағы су қоры нормадан 42%-ға артық. Ал Тоқырау және Шерубай Нұра өзендерінде бұл норма шегінде тұр. Қардың, ылғалдықтың, температураның осындай көрсеткіштері 1990 жылы тіркелген. Толық су тасқын сипаттамаларын айтуы туралы ерте, себебі жалпы қардағы су қорларын жинау процесі осы наурыз айының аяғына дейін жалғасады. Вот, жалпы бүкіл сипаттамаларға тоқтала кетсек, 2022 жылдың күзіндегі болған топырақтың ылғалдануы нормадан төмен болды. Ол жақсы жағдай. Қазіргі топырақтың қату тереңдігі, қарапайым тілмен айтқанда жердің тоңы максималды облыс бойынша 150 сантиметрге дейін жетеді. Егер ауа райында күрт жылыну болмаса, су тасқыны қалыпты өтеді. Бірақ өткен жылы болжамдар да айтарлықтай шоштарлық болмады. Наурыз айының соңында көп мөлшерде қар жауып, содан кейін ол күрт жылып кетті. Нәтижесін көрдік. Су деңгейі тым қатты көтерілді. Облысымызда 262 гидроқұрылыстың санаулысы ғана жұмыс істейді. Қаланың өзінде кәріз жүйесі бұзылған. Қазіргі уақытта Қарағанды облысының аумағында жағдай тұрақты. Өзендер қысқа режимде. Негізгі дайындық жұмыстары ол 2022 жылдың жазғы күзгі айларында мынау республикалық жол картасы және облысымыздың инженерлік жұмыстар жоспарымен бекітіліп, көптеген жұмыстар жүргізілген болатын. Нұра Сарысу бассейндік инспекциясы мамандардың айтуынша, бір ірі су қоймасында гидротехникалық құрылыстарды қалпына келтіру миллиард теңгеден асады. Жылына 3-4-теуін қалпына келтіру жоспарлануда, яғни толықтай орнына келу үшін ондаған жылдар қажет. Жандос Бақытұлы, Оксана Митюхина, Данил Заславский, 5-арна.